Ассаламу алейкум. Бүгін мен тағы бір маңызды мәселені жеткізгім келіп отыр сізге. Қазір мен енді күнделікті бір сағат жүру жаттығуын бітіріп келдім. Сағат азанға 6:30. Мен енді бірнеше уақыт қазір тер басамын. Осы уақытты пайдалана отырып сізге мына ақпаратты жеткізгім келіп отыр. Бүгінгі әңгіме арақ пен темекке байланысты. Бұл екі затты не үшін ойлап тапты? Әңгіме осы уақытта болмақ. Арақ пен темекіні адамның денсаулығын құртуы үшін ойлап тапқан кезінде. Бұл деген үлкен ақша, үлкен бизнес. Мәселе осы жерде. Ал енді осы екі заттың адамға қаншалықты зиян екенін қазір мен сізге жеткізгім келіп отыр. Бұл жай әңгіме болмасын. Мен мына 72-ші жылғы құжатты қазір сізге ұсынамын. Бұл орыс тілінде, мен бірден қазақшаға аударамын. Этиловый спирт, ГОСТ 18/326/1972 жылғы номер 23-29 бен тіркелген. Осы ГОСТ-ты ашып көретін болсаңыз, Google-дан осының ішінде бәрі жазылды. Енді бұл құжатта былай жазады. Этиловый спирт бұл тез жанатын, түсі жоқ, иісі бар, адамға қатты әсер ететін наркотик болып есептеледі дейді. Құжаттың ішінде жазылды. Сонысы. Ал спирттің негізгі мақсаты ол адамның нерв жүйесін құрту. Мәселе осы жерде. Енді темекке келетін болсақ, егер де адам 20 штук темекі шегетін болса, осы 20 штуктен алған зиян, мынау адам рентген аппаратына 200 рет кіріп шыққан кездегі алған зиянмен бірдей екен. Сонысы. Ол темекі шеккен кезде де радиационный фон дейді, ол темекіде де болады екен. Енді сізге салыстырып отыр. 20 штук темекі шеккен кезде 200 рет рентген аппаратына кіріп шыққан кездегі алған зиянмен бірдей екен. Сонда біз қаншалықты өзіміздің денсаулығымызды құртып жатқанымызды ойласақ, өте қиын жағдай. Алла Тағала бізге мына денені аманат етіп бергеннен кейін ол аманатқа қиянат жасауға болмайды. Түсінесіз бе? Осы жағдайда мен бір мысал келтіріп бергім келіп отыр. Мынау таракандарды алатын болсақ, енді оларды улау үшін таракан бізге ақша әкеп бермейді. У сатып алып мені улап тасташы деп. Ал біз не істеп отырмыз? Адам. Біз уымызды сатып алып отырмыз, оны пайдаланып отырмыз, сол уымызға тағы ақша төлеп отырмыз. Сонда біздің ойлау қабілетіміз тараханның ойлау қабілетінен де төмен түсіп кеткені ма? Бұл қатты ойланатын жағдай болғаны. Сіз ойланыңыз, мен сізге сәттілік тілеймін.